жастар мен мүгедектер интернат үйінде апта басталғалы дамыл жоқ. Мұнда күнде бір мекеме келеді. Оқушылар концерт қойса, ересектер қайырымдылық көмек көрсетуде. Мәселен, қаламыздағы коммуналдық базарлардың бірі азық түлік тиелген жүк көлігімен келіпті. Көкөніс, сүт, өсімдік майы, макарон өнімдері мен шай құралдары қапшықтап қариялардың дастарханына жол тартты. Әрқайсымыздың ата-аналарымыз бар. Бұл кісілер ерекше мейірімге зәру. Аз да болса көмегімізді көрсетіп, қариялардың көңілін көтерейін деп келдік. Барша ақтөбеліктерді қайырымдылық жасауға шақырамыз. Қарттар мен мүгедектер интернат үйінде қазір 230 адам бар. Олардың 95-і мүгедек. Орталық басшысының айтуынша, бейнетінің зейнетін көріп отырар шақта, ата-анасын қарттар үйіне ойланбастан апарып тастайтындар әлі де бар. Үлкендерімізге деген құрмет көрсету, үлкендерімізге деген қамқорлық шарасында осындай қамқорлықтар көрсетіліп тұрады, әртүрлі көмектер көрсетіліп отырады. Орталық тұрғындардың ішінде әрине бала-шағасы бар адамдар да бар, бірақ соңғы кезде кейбір ата-аналарын, кейбір әке-шешелерін балалары келіп алып кетіп жатқан жағдайларда арамызда бар. Қартайған шағында балаларының қамқорлығынсыз қалғандардың бірі 84 жастағы Әмір Бердіғызы. Ақжаулықтана қант диабетіне шалдыққан, арбаға таңулы, тың игеруге қатысқан, кеудесі медальға толы. Әмір әжей 3 жылдан бері қарттар үйін паналап отыр. 3 баласы бар кейуана үшін қазір немерелерінің маңдайынан бір ескеу арман. 2 қыз, 1 ұлы бар. Үшеуінде оқытып, үйлендіріп, аяғына тұрғызды. Уақыт өте келе бала шағасына керексіз болып қалған ол әйтсе де ұрпағының амандығын тілейді. Әйел бақыты деген ең бірінші балалы болу, отбасын құру, сонан кейін жақсы өмір сүру, соның бәрі басымнан өтті. Жолдасым менен 40 жыл өмір сүрдім, ол кісі давлениеден құлап қайтыс болды. 97 жылы. Мен әлі келатырмын, 84-тіндемін. Қарттар мен мүгедектерге арналған интернатта керек жарақтың бәрі бар. Көңілдерін алу үшін ара-тұра концерттерде қойылып тұрады. Әйтсе де қариялардың өз үйінде емес. Олардың арманы немерелерінің маңдайынан ескеу. Өкінішке орай бұл арманға жетіп жатқандар некен саяқ. Жанар Датқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.